Е, Ерема, сен де осында келіп қойғансың ба не уже? Иә, иә, Була, қалайсың, жақсың ба? Е, нормально, нормально, Сержан братан оянды дей ма, не дейді? Иә, иә, оянды дейді, кеттік, кірейік. Е, жүр, түрін көрейікші, не болып кетті? 23 жыл комада жатты, ё-моё, біз тани ма екен ол, сол қызық болып тұр маған. Иә, түрі шал болып кеткен ғой, по-любому. Е, дауыс шығып жатыр, дауыс шығып жатыр, дауыс шығып жатыр. Басыма, ё-моё. Так. Қандай черттар сөйлеп жатыр? Е, Сержан братан! Қалайсың? Е, жақсы. Ё, Ерема, мынаны қара. Е, танисың ба мені, Сержан братан? Е, кімсіңдер сендер? Е, мен ғой Була Ураган, мынау Ерема, Ерема, боксер Ерема ше? Е, че вы мне мозги лечите тут, е, кімсіңдер сендер? Е, братан, қума ше, братан. Е, сен жындысың ба? Сен ғой Сержан братан. Мен білем Сержан екенімді, кімсіңдер сендер? Е, мен Була, Була, Була Ураган. Да, ну, Була, родной. Ей, Сержан братан, мен ғой. Ё, не болған түріне? Е, не болған несі? Е, братан, сен білесің ба, больницада 23 жыл жаттың ғой, ё-моё. Ё-моё, қумашы, қайда 23 жыл қуасың ба? Е, Ереманы қарасай. Как ты, ё-моё, Ерема, педик болып кетсің ғой. Е, шал болып кеткен мен, жынды екенсің ғой. Е, бұл Ерема уже қартайып кеткен қазір. Ерема деген уже движнякта емес дейсің ғой. Ой, братан, сен жоқ кезде қиналып кеттік қой біз. Сен жоқсың, движнякта жоқ қой, братан. Конкретно черт қылып жіберіпті ғой, ә? Ой, братан, қазір быт-шыт болып кеткен қала, дамып кеткен, братан, терпилалар көп қазір. Қош, заман басқа дейсіңдер ма не? Өй, заманың былай тұрсын, уақыттың өзі быт-шыт болып кеткен қазір, братан, бәрі терпила. Сол айтам, сағатты қарасай, 14:45 болып жатыр, 46 уже. Больницадан шығайық онда, кеттік по черному двигаться ғой, так, ё-моё. Е, жүріңдер, жүріңдер. Е, ма, братан, прикинь. Қайсысы кәдімгі өзгеріп кетіпсің ғой. Базарим. Е, братан, бірінші ұйықтап демалып алайық, ертең движнякқа кірісетін боламыз. Е, давай, батып кетті ғой. Жүріңдер, мен сендерді үйге алып барамын ғой. Е, давай. Так, мына машинаға сиясыңдар ма? Мынау менің машинам, братан. Е, артына отырамыз ғой, Шумахерміз ғой, атак. Жүріңдер, братан, үйге барамыз, біздің үйге барып демаламыз қазір. Е, жас кездегідей гужбант етеміз. Конечно, шарт, движняк бәрі. Е, міне мынау менің үйім, братан. Е, таң атып кетті ғой, ё-моё. Чё там, Ерема, Сержан братан, қалай демалдыңдар? Жақсы, жақсы. Е, нормально. Нормально ма? Дерзко, дерзко. Е, болды ғой онда. Е, братан, заман қарасай, қала өзгеріп кеткен, братан. Е, қала өзгерген былай тұрсын, Була. Чё там? Қалай комаға кетіп қалғам? Е, братан, білмейсің ба не? Жоқ, қайдан білейін? Ё-моё, қарасай. Е, короче, бір шал болатын, шал дегенде енді бізбен қатар етін ғой. Қазір шал анау. Аха. 2-3 адам болып сені испачка ұрып кетеді ғой, братан, прикинь. Ё-моё, бәсе, как раз сол күні ішіп алып едім ғой мен деген конкретно. Иә, иә, иә. Айдос братан общениеге тартқан кезде ше, есіңде ма? Иә, білем ғой. Ё-моё. Е, ана Люда Плюмут есіңде ма? Е, ол деген қазір пенсияда шығар уже. Е, ол әлі хит қой қазір. Қой, е? Е. Е, мен Ерема, бір рет Ереманы кіргізгем, ё-моё, шыға алмай қалды ғой. Қой, е? Е, қой, Ерема, ұялсайшы. Шланг істемейді, шланг істемейді. Е, братан, короче, ана шалдың үйін білем мен. Қыспақ қаламызға барып конкретно по черному двигаться етеміз бе? Кеттік конкретно күрес етейік, ё-моё, талай кезінде күрес еттік қой адамдарды. Қаланың сыртына апарып деген. Отырсай машинаға. Отыра ма? Кеттік ехала. Қайсы сол суета наводить етіп жүр. Жан шығарамыз ғой, ка, братан, уайымдамаш. Болды, кеттік. Қайсы сол? Ұрасың ғой, жоқ қыласың ғой қазір. Болды, обрезка ғой мына жерде, короче, обрезкілер кетеді. Яқа келеміз, ал 1, 2, 3 келгенде боламыз. 1, 2, 3. Обрезкасы. Көтіңсей. Короче, братан, міне осы үй ғой. Машинаны кіргізбей-ақ қояйын, е, пальт етіп былай жолға қойып қоймайын ба? Кеттік, түсіңдер. Ай, Була, сол баяғы тупойсың ғой әлі, ё-моё, қанша жыл өмір сүрсең де. Е, Сержан братан, уайымдамасай. Міне, короче, осы үйде ғой, міне ол. Не істеп жатыр? Е, Е, бикос, бикос, бикос. Шешеңнің баласы. Е, Сержан братан, мынау кішкене қуып кеткен мынау. Е, тихо, е, успокойся. Абайлаш, братан, анау өзінен өзі күліп жатыр шешең. Кімсіңдер? Ух ты. Мынаны қара. Ойбай! Ойбай. Ей, Ерема, тастақ пышағыңды. Ей, Ерема. Че там? Ей, біз доспыз, доспыз, ей. Көке. Кит. Бауызда. Мә. Ей, анау жынды. Қаш, қаш, қаш. Ерема, жындысың ба? О, аяғың атып тастапты ғой садақты. Ема. Ема. Сержан братан. Айбай, кіреміз, Сержан братан. Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Сендер кімсіңдер? Қалай кімсіңдер, танымай қалдың ба не? Мынау Сержан братан ғой. Ей, Сержан, қалайсың? Сорыспаңдар, ей. Мынау кім тағы, жігіттер, бола? Бола, не болды? Ей, тоқта, екі ат түсірем, ей. Ей. Доғар болды. Аспаннан жамыр жауып, чөс кеткен ғой. Мынау жынды ма, не қуып жатыр мынау, не сандырақтап жатыр? Атпа, атпа, атпа. Мынаның аты кім өзі? Мынаның басы дей ма? Сенің атың кім өзі? Мен Нүпбекпін. Нүпбек дейді? Нүпбегі кім ешің? Сен кімсіңдер? Сендер кімсіңдер? Че там, братан? Реальный движение предлагать етпейсің ба? Мынау не жынды мен жынды қылып? Е, осы ғой сені, братан, комаға түсірген. Атып тастайын ба, шешең? Қой, е? Конкретно базар пилтіру, ема, е. Жүр, үйіңе кірші, үйге кірші сен, жүр. Жүр, атып тастаймын әйтпесе, кір бол тез тез. Жүр, ата, пышақтап өтіремін. Кірейін, кірейін. Кір, бірақ көртеңді айырамдар күні. Атып түсіремін ғой, отыр осы жерде. Ұрмай. Е, Ерема, қуасың ба мен оны? Безавет, безавет түрің, екеуің түрлерің ұқсайды екен кәдімгі. Быт-шыт екен. Малсың ба, жындысың ба, мына мені шатастырып жатқаның не? Екеуің де түрің быт-шыт та, соған шатастырып жатқан. Шал, тоқта, бізді тыңда. Басым ауырып отыр мен. Не болды? Конкретно бер тыңда. Сен білесің ба, пьяный базар деген не екенін? Пьяный базар ма, білмеймін, не болды? Пьяный базар деген. Мынау не қыртып тұр, братан, атып тастайыншы шешең. Атып тасташы. Тоқта, атпа, атпа. Атпа, атпа. Соңғы сөзіңді айт. Тоқта, бәрін айтасың ба, таныдың ба Сержанды? Иә, таныдым. Не үшін комаға жібердің сен? Ей, мынау Ерема, сен бұлаған емессің бе? Мынау мені танып тұр ғой, е. Тоқта, не үшін ұрып кеттіңдер, Сержан братанды, ішіп алған жерімнен? Ей, сен, Люда Поливот қырап. Аузын жап, жынды, не айтып отыр мынау, е? Сержан братан, мен сенің братайың. Сержан братан, короче, мынаны өлтіріп тастау керек мынау, көп сөйлеп кетті мынау. Менің балам тауып беріңдер. Е, айтпақшы, мынау баласы жоғалып өсіп жынды болып кеткен бұл. Я, мен жынды. Бұл мені ұстап тастағанда. Мен артымда адамдар келген сияқты ғой бұған. Жынды қылып жіберген Ох, сияқты. Сержан братан. Сондай болып кеткен ғой деймін. Мынау басын ауыртып жіберді мынау чё-то. Қолыңа садақтың оғы қадалып қалған ғой. Көрдің ба? Мына есек қой. Ерема, әлі сол баяғы тупойсың ба? Кетші. Жындысың ба? Ойнап айтам, Ерема. Пышағын алып жүгіре бастады ғой маған. Кесе, кесе, прикол. Ерема, болды, болды. Атып тастаймын қазір, Ерема. Ұшын ғана тығам, ұшын ғана тығам. Кет, Ерема, жындысың бейін? Ке, ұшын ғана тығам. Аналар не істеп отыр жоғарыда? Перісіп жатқан шығар. Таппай қалдым ғой мен ана жындыны. Жынды ма? Мен мұндамын. Мынау жынды ма? Жынды. Бергеш кел, ұшын ғана тығам саған да, Ей, ұрма, ұрма, менде алмаздар бар, менде алмаздар. Короче, Сержан братаннан өлтіріп тастау керек, болды. Миды ашып өлтірмеңдер, Ей, менің балам тауып беріңдер, мен сендерге барам, мен сендерге алмаз беремін, мен сендерге мені көмегіңдер. Не деп жатыр мынау, жынды, кет, нервыма тиме мен, тұр осы жерде болды. Бірақ тисе өлем. Жынды болсаң өзіңе жындысың, түсіндің бе, Жынды пикош. Сержан братан, не істейміз мынаны, айтшы. Жарайды, жарайды, мен... Білмеймін ал не істейтінімізді. Жарайды, кейін сөйлесек, пообщаться. Не істейміз онда қазір? Көңіл күй көтереміз, ә? Кеттік. Люда, Люда Племонтқа барамыз ба? Кетші. Ерема, жүре, кеттік. Кешіріңдер, мен машина айдаймын. Жынды ма, мен машина деп кетіп бара жатқан есе, тоқта, ей. Отчаяй берген. Сержан, Менің балам қайда? Кет, ей. Әке, рульде. Жынды ма, е? Бір шарик жетіспей ма? Қой, кеттік. Жынды.